Енді еліміздегі ауа-райы болжамына тоқталайық. Көптеген өңірлерде жауын жауып, найзағай ойнайды. Тек оңтүстік пен оңтүстік-шығыс облыстарда күн жылы және жауын-шашынсыз. Тек бірнеше күннен кейін ғана бұл аймақтарда да өткінші жауын мен бұршақ жауады деген болжам бар. Ал Алматыда ертең күн бұлтты болады. Термометр бағаны күндіз 32-34, ал түнде 20-22 градусты көрсетеді. Ертең Астанада көшпелі бұлтты, кей уақытта жаңбыр жауады, найзағай ойнайды. Жел солтүстіктен және солтүстік-шығыстан соғады, желдің күші 9-14 метр секунд. Түнгі температура 15-17 градус жылы, күндізгі температура 25-27 градус жылы күтілуде. 27 шілде күні Астанамызда кей уақытта жаңбыр сақталады, найзағай ойнайды, жел солтүстіктен соғады, желдің күші 9-14 метр секунд, және найзағай кезінде екпіні 15-20 метр секундқа дейін жетеді.